Жыл сайын жолда жүретін автокөлік саны күрт артып келеді. Егер темір тұлпар жүргізушілері бір-біріне қолдау көрсетіп, жол бойында өткізіп жібермесе, кептеліс көбейетіні анық. Армысыздар, эфирде этикет бағдарламасы. Бүгін біз көлік жүргізу әдебі жайында баяндаймыз. Қазақстан жолдарындағы ең көп қолданылатын белгі ол әрине алғыс айту. Екі рет апаттық белгі беру арқылы жүргізушілер бір-біріне рахмет айтады. Әдетте ол кептеліс кезінде өткізіп жібергенде жасалады. Ал осындай қимылдарға рұқсат берем дейтіндер алдыңғы шамдарын бір мезетке қосуы тиіс. Екі рет қосса, алда жол патрульдік полиция қызметкерлері немесе қауіпті учаскенің болатынын хабарлайды. Қала сыртында автобус немесе жүк көлігінің сол жаққа бұру белгісі қосылып тұрса, оны басып озуға болмайды. Оң жақтағы белгісі қосылса, онда рұқсат бар. Егер қарама-қарсы келе жатқан көлік жүргізушілері сізге шамдар мен қысқа сигналдарды жиі беріп жатса, алаңдауыңызға тура келеді. Сіздің алдыңғы шамдарыңыз жанбай қалуы әбден мүмкін. Немесе олар алысқа жағылатын шамдарыңызды өшіруді сұрайтын жағдайлар болып тұрады. Дальним светом фар 3 и более раз. Егер қарама-қарсы келе жатқан жүргізуші сізге шамдармен 3 рет белгі берсе, алда жол көлік апаты немесе қандай да бір басқа қауіпті жағдай бар екендігін білдіреді. Шамнан бөлек, жүргізушілер қолмен белгі көрсеткенге әуес. Егер қолмен шеңбер көрсетсе, онда дөңгелегіңіздің ауасы босап қалғаны болар. Ал жүк көлігінің жүргізушілеріне басқалары терезеден қолын шығарса, дөңгелектеріңіздің арасында тас тұрып қалса керек. Жолдың жиегіне шығуға белгі берілсе, онда олар темір тұлпарыңыздың бір жері сынып қалғанын көріп тұр. Ал қолмен ауаны салса, онда жүк салғышыңызды тексеріңіз. Есікке көрсетсе, ол жабылмай қалғанын білдіреді. Жолда жүргенде көпшіліктің ашуын бұрылу белгісін қоспайтын азаматтар келтіреді. Қозғалыс бағытын өзгерткенде немесе тоқталғанда бұл белгіні міндетті түрде қолданған жөн. Өйткені сіз апаттық жағдайға жол бересіз. Бұл тізімнің екінші орнына жылдамдықты асыратындар жайғасты. Кейде олар басқа көліктердің артқы жағына тым жақындап, тынымсыз шамдарын қоса береді. Олар алдындағы жүргізуші ереже бойынша бекітілген жылдамдықпен жүріп келе жатса да, әдепсіз адамдарды бұл еш алаңдатпайды. Асығыста тәжірибесі мол жүргізуші де алаңдап, кенеттен әрекет жасап кетуі мүмкін. Үшінші орынға керісінше сол қатарға шығып, тым ақырын жылжитын адамдар орналасты. Оларды оң жақтағы қатардың бос болуы тоқтатпайды. Әрине мұндай жүргізушілер қалғандардың ызасына тиеді. Қазіргі әйел адамдар жолаушы болудан гөрі өздері рөлге отыруға әуес. Бірақ олар ер азаматтар тарапынан жиі сынға ұшырайды. Егер сіз көлікті жақындағыны жүргізе бастасаңыз, 3 ережені естен шығармаңыз. Біріншіден, біреу сізді басып озып жатқанын байқасаңыз, оған кедергі жасамаңыз. Екіншіден, жол қозғалысы кезінде сыпайы болуды ұмытпаңыз. Және де өзіңіз дөңгелегіңізді ауыстыруды үйреніп алыңыз. Сонда ерлер сізге құрметпен қарап, сіздің тарапыңызға қатысты ренішті сөздер айтпайтын болады. Жүргізушілер этикетіндегі тағы бір қатар ережелер жиі орындалмай қалады. Алдыңызда шалшық болғанын байқасаңыз, жылдамдықты түсіріңіз. Өйткені жол бойында келе жатқан жолаушылардың үстін су қыласыз. Егер жаяу жүргіншілерге арналған жол болмаған жерде қарт адамдар немесе қолында баласы бар аналар өтіп жатқанын көрсеңіз, көлігіңізді тоқтата салыңыз. Бірақ оны кенеттен жасамаңыз. Әйтпесе артыңызда келе жатқандар сізден озып кетіп, жолдан өтіп бара жатқан адамдарды байқамай қалуы мүмкін. Көлігіңізді қойған кезде басқаларға кедергі болмайтындай қимылдаңыз. Мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған орындарға мүлдем тимеңіз. Көп орын алмай, тұрақтың дәл ортасына жайғасыңыз. Егер басқа біреудің көлігін жауып қойсаңыз, міндетті түрде айнаға өзіңіздің ұялы телефон нөміріңізді қыстырып қойыңыз. Жедел медициналық жәрдем, өрт сөндірушілер мен полиция көліктері белгі бергенде оларды міндетті түрде өткізіп жіберу керек. Бірақ көбі бұл ереже туралы ұмытып кетеді. Сол себепті осы әрекет этикет ережесі емес, міндетті түрде орындалатын заң екенін естен шығармаңыз. Өйткені сіздің әрекетіңіз біреудің өмірін сақтап қалуға септігін тигізуі мүмкін. Сыпайылық ол кәсіби көлік жүргізушісін сипаттайтын қасиет. Мұндай адам жол қозғалысы ережелерін бұзбай, өзінің және басқалардың өміріне қауіп келтірмейді. Сол себепті этикет ережелерін есте ұстайық, табысқа бірге қол жеткізейік.